Балда неге спиди ренжіп жүр десеңіздер, просто оның каналына ешкім тіркелмейді. Давайте мен каналыма тіркеліп кетейік. Давайте осы және оның қасында колокольчикті басып кетейік. Және осы видео давайте 3 секундның ішінде осы видео лайк басып кет. 1, 2, 3. Ай, красавчик. Осы видео лайк басқан үшін рахмет. Ал енді видеоны көре бер. Ассалаумағалейкум балдар, сізбен бірге спиди. И бүгінгі видеода мен МКП негізінен контентті ашайын деп жатыр. И осы видеода мен МКП шерлерін және событиялар және жаңалықтар айтатын болады. Балдар, давайте екінші бөлім шықса, давайте осы видеоға 100 лайк басып кетіңдер. Ол келесі выпуск шығады десеңдер балдар, келесі выпуск воскресенье және суббота шығуы мүмкін. Ал енді бастай берейік. Ал енді жақсы жаңалықтан айтып кетейік. Яғни 2 күн бұрын бір МКП-шерде туған күн болған болатын. Яғни Еркош-Перкошта 15 жасқа туған болатын. И подписчиктер ұнатты, ол және де радиолар туған күнмен құттықтаған болатын. И ол бізге орай, өзің туған күніне орай бізге өте кереметте БВ клипс өзің өте кереметте скилл бәдбарысы жақсы ойнаған туралы және моменттер туралы бізге БВ клипс түсірген болатын. Ал кім Еркош-Перкошта туғанмен құттықтаған жоқ, оның видеосына коммент жазып туған күнмен құттықтайын деп басқа да тілектер жазып кеттіңдер. Соңғы кездері хайп жинап жүрген Шалкер арнасы бізге видео түсіріп элиминатор алған туралы видео түсірген болатын. Подписчиктер және мен элиминатор құттықтаған болатын. Не деймін тағы, кейдоктар взломать етпеттен ойдам, элиминаторды байқа, алда уақытта дамып кет. Ал енді басқа жаңалықтан айтып кетейік. Соңғы кездері МКП өліп жатыр деп ойласаңдар, бізге өте керемет 2 легенда МКП-ге оралған болатын. Олар кім десеңде, ол Скрап пацан Фленни и Данчик, біздің баяғы Дани, 5 подписчик бар ютубер. Ал енді Данидан бастап кетті, яғни Данчик. Дания өте, Данчик деген ат ұнаған болатын, енді ол Данчик балдар. Бір апта бұрын МКП-ге оралған туралы видео түсірген болатын. Неге десеңдер, ол балдар МКП кеткен туралы МКП желание қашқан болатын, но шамалдан кейін ол МКП желание ашып қайтадан МКП-ге оралған болатын. Бұл өте керемет балдар, біздің баяғы 5 подписчик бар ютубер Дани. Оның алғашқы, оның қазіргі каналында әзірше 75 подписчик бар. Маған жалко балдар үшін, мен давайте каналына тіркеліп кетейік. Оның каналы ссылка описаниеда болады. Ал енді Скрап пацаны, яғни Фленниді айтып кетейік. 6 күн бұрын, яғни почти бір апта бұрын МКП-ге оралған болатын. Енді қазіргі дейін Аско және Шелли туралы видео түсіріп жатыр. Танымал болмас бұрын, хайп болып жатыр, короче балдар. Екеуі де алда уақытта дамып кететін ойдамын. Өте керемет, біздің 2 легендаларымыз МКП-ге оралып жатыр. Фленнидің қазіргі каналында 500 подписчик бар, енді алда уақытта дамып кетеді деген ойдамын. И последний жаман жаңалықтан айтып кетейік. Яғни Вегас және Демфи туралы арасында конфликт басталып кеткен болатын. Енді басталып кетейік. Біріншіден балдар, Вегас және Демфи кланның арасында КВ басталған болатын. И кім жеңді десеңдер, ол, конечно, Демфидің King PvP кланы Волвес кланды ұтқан болатын. Енді шамалдан кейін Демфи Волвес приведа жаман пост шығарған болатын. Шамалдан кейін Вегас шындан да оған разоблачение түсірген болатын. Сіздер білесіңдер балдар, Изгардың видеосында Демфи айтқан болатын. Вегас көтке кіргіш бала, агрошкольник деп анау-мынау айтқан болатын. Енді балдар, Вегас Демфиде көптеген доказательствамен көтке кіргіш бала деп айтқан болатын. Тағы басқа ютубер анау-мынау Аско туралы айтқан болатын. Бір күннен кейін балдар, Демфи Вегасқа разоблачение түсірген болатын балдар. Разоблачение түсірген болатын. И оны да көтке кіргіш бала деп айтқан болатын. Қараңызшы балдар, Демфи
Бұлай айтты балдар, мен группа ашанда мен Бруни және Нитрон, Мелви, Вигас, Шелзиларды обсирать ететін болған группа ашып, мен бәрі қосып айтқан болатын. Пас 16-шы ма 15 па мен білмеймін минуттарда айтқан болатын. Но қазіргі кездері МКП комьюнити группаларда соңғы кездері Демфиді жамандап жатыр. Мен вообще Демфиді және Вигасты жамандап отқан жоқпын. Мен вообще тезірек конфликт бітіп қалсын деп тілектескім келіп тұр енді. Ал сіздермен болған бірге Спиди. Аман саулдар, екінші бөлім қаласындар. Осы видеоға 100 лайк басып кетіңдер. Или 80 лайк. Ал сіздермен болған бірге Спиди. Аман саулдар. Давайте. To me, you just a memory that I can't break, but I can't shake the ghost that you left behind here. But now